Достар, сіздермен Алмагүл. Бүгін сіздермен маклюбе тамағын жасайтын боламыз, достар. Барлық адам жасап, дәмі өте керемет болып, уақытында хит болған, әзіргі уақытта да хит тамағымыз осындай маклюбе тамағын жасайтын боламыз, достар. Бұл турецкий тамағымыздың жасалу жолы міндетті түрде менің видеомды соңына дейін көріп біле аласыздар, достар. Алдымен менің арнама подписаться батырмасын басып және қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар, достар. Бізге керекті ингредиенттеріміз осылай сәбіз, пияз, картоп, ет және осындай күрішіміз қажет болады, достар. Осылайша етімізді осылай 4-1 тәрізді етіп турап аласыздар, достар. Енді осы етімізді қысып тұрған табамызға салып, етімізді қызартып, кәдімгі ет қуырғанда етіп, жақсылап, әдемі етіп, жұмсақ етіп қуырып алатын боламыз, достар. Керекті ингредиенттерінің барлығын осы видеоның төменгі жағында описание дейтін бөлім бар, достар. Сол бөлімге міндетті түрде рецептісін қалдыратын болам, міндетті түрде көріп жасап көріңіздер. Етімізді осы салғаннан соң дәл осылай қозғап, жақсылап, әдемі етіп қуыратын боламыз. Және үстінен аздаған тұзымызды салып қуырамыз, достар. Және үстінен осындай қарабұршымызды салып қуыратын боламыз. Қарабұршымыз дәмін өте дәмді етеді етіміздің. Және менің етім тұздалғандықтан аздаған тұз салдым, достар. Егер де еттеріңіз тұздалмаған болса, кішкене маған қарағанда көптеу саласыздар. және осылай картопымызды осылайша жұқа етіп осылай турап аласыздар, достар. Барлығы жуылып тазаланған картоп, сәбіз, пияздарын, достар. Осылай картопымыздың барлығын осылайша міне турап алдым. Енді сәбізімізді де дәл осылай турап аласыздар, достар. Сәбіздерімді де міне дәл осылай етіп турап алдым. Енді міне қуырылып жатқан етімізді тағы да 1-2 рет қозғап, үстінен аздаған қайнаған су құйып бұқтырып қоятын боламыз, достар. Біздің етіміз жұмсақ әрі дәмді болып пісуі үшін осылайша қайнаған суымызды құятын боламыз. Менің термосымда суым қайнаған су, сондықтан да сол суымды құя салдым, достар. Бетін жауып қоятын боламыз. Енді етіміз міне біздің қайнап қалды. Астын жай қылып қойып, етіміз өзінің дәмінен пісетін болады, достар. Астын газымызды жай қойып, етімізді бұқтырып қоямыз солай. Енді, достар, осылай қызып тұрған біздің табағымызға, майымызға осылайша картоп, сәбіздеріміздің барлығын міне осылай қуырып алатын боламыз. Міне мен сәбізімді қуырып жатырмын, достар. Осылайша екі бетін аударып, қызартып қуыратын боласыздар. Міне сәбіздерімді екі бетін қызартып, дәл видеодағыдай етіп қуырасыздар, достар. Міне дәл осылай етіп барлығы әдемі болып қуырылып шығады, достар. Міндетті түрде осы тамақты жасап көруге кеңес беремін. Дәмі өте керемет болып шығады, достар. Міндетті түрде жасап жеп көріңіздер, достар. Міне осылайша сәбіздерімнің барлығын міне осылайша қуырып алдым. Достар, менің инста парақшама да тіркеліп қойды, ұмытпаңыздар. Мен инста парақшамда дәл осылай етіп тиктокқа жазсаңыздар, менің парақшам шығады, достар. Және тикток парақшама тіркеліп алыңыздар. Жаңа рецепттердің барлығын, осындай керемет тамақтардың және түрлі пісіріктердің үй жағдайында жасалатын қарапайым рецепттермен бөлісемін, достар. Міндетті түрде менің инста парақшама, тикток парақшама және дәл қазір осы YouTube каналыма тіркеліп қойды, ұмытпаңыздар. Достар, міне осылайша сәбізімді қуырып дайындап алдым. Екі дана сәбізімді енді осы қызып тұрған майымыздың үстінен осылайша картоптарымды қуырып алдым, достар. Енді осылай қызып тұрған қазанымызға аздаған майымызды қызып тұрған майымыздың үстінен жаңағы күрішімізді жуып, осылайша күрішімізді майға жақсылап қуырып аламыз, достар. Міне видеода көріп тұрғанда етіп араластырып, аздаған тұзымызды салып, жақсылап қуыратын боламыз, достар. Бұл күрішіміздің үстінен ешқандай су құймаймыз, тек осылай майға қызып тұрған майымызға аздаған тұзымызды салып, күрішімізді осылай қуыратын боламыз. Осылай қуырамыз, достар. Енді біз маклюбе тамағымызды жинайтын боламыз.
Алдымен осылай пияздарымыз осылай турағанын осылай бірінші кастрюлькамыздың үстінен осылай пиязымызды саламыз, оның үстінен осылай міне қуырылған етімізді саламыз достар. Барлығын осылай салып үстінен міндетті түрде осылай қасықпен басып шығыңыздар. Себебі біздің маклюбе тамағымызды ашқан кезде шашылып қалмас үшін осылай барлығын нығыздап басамыз. Енді осы етіміздің үстінен қуырылған сәбіздерімізді теріп шығатын боламыз. Міндетті түрде осылайша теріп үстінен аздаған тұзымызды салып және оның үстін жақсылап осылайша лопаткаларыңыз болса осындай немен басып шығатын боласыздар достар. Жақсылап басып шығыңыздар. Маклюбе тамағымызды ашқан кезде міндетті түрде шашылып қалмас үшін осылай жасаймыз. Енді осы сәбізіміздің үстінен картошкамызды, яғни қуырылған картошкаларымызды дәл солай етіп теріп аласыздар достар. Осылайша теріп аласыздар барлығын және оның үстінен де аздаған тұзымызды сеуіп, оның үстінен жаңағы қуырылған күрішімізді салатын боламыз. Қуырылған күрішімізді салып, үстін жақсылап нығыздап, керек болса қолдарыңызбен басасыздар достар. Міне мен күрішімді осылай кастрюлькаға салып алдым. Жақсылап, осылай лопаткамыздың көмегімен жақсылап басып аламыз достар. Қазанға жасасаңыздар да болады, не болмаса осылай ыңғайлы ыдысқа жасасаңыздар да болады достар. Мен осылайша міне күрішімді жақсылап лопатканың көмегімен тегістеп басып, кішкене қолмен басып, енді үстінен қайнаған суымызды құямыз. Қайнаған су құюымыз керек. Осылай су құймайсыздар достар. Міндетті түрде қайнаған су құямыз. Және осылайша күрішіміздің үстінен 1-2 сантиметр ғана көптеу болып тұрады суымыз. Енді осы маклюбе тамағымызды газге қоятын боламыз достар. Осы суымыз бізді газге қойғаннан сразу бұрқылдап қайнап шығады. Себебі қайнаған су болғаннан кейін тез қайнап шығады достар. Міне байқасаңыздар, жаймен деп қарасаңыздар, менің суым жаймен қайнап жатыр достар. Енді осы газымыздың отын баяу отқа қоямыз да 35-40 минутқа қалдырамыз маклюбе тамағымыз піскенше. Оған дейін мен капуста салатын бар еді. Чемче капустам, соны тура дайындап қойдым маклюбе тамағымыздың жанына жасау үшін. Міне осылайша кастрюлемізді енді легеніміз бетіне қойып аударып аламыз достар. Менде штатив болмағаннан соң аударғанымды түсіре алмадым, қолыммен түсірдім достар. Менің еңбегімді бағалап, міндетті түрде маған подписацияны басып, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаңыздар достар. Менің маклюбе тамағым дайын, өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Алмагүл.